Сәлем, достар! Бүгін сіздерге үйде отырып қалай табыс табуға болады, неден бастауға болады, соны айтқым келіп тұр. Мен өзімнің авторский каналым бар, «Жар Жар» деген. Ішінде дайын шаблондар каналы бар, каналы бұл, ішінде бәрі дайын. Сол каналды сатып алып, жұмысты бастап кетсеңіздер болады. Ютубтағы менің бесплатный сабақтарымды қарап, я қалай текст жазу керек, соның бәрі бар ғой видеода. Соны қарап, мінекей, осындай дайын шаблондар тұр. Соған текст жазып, осылай шығарып, иә, жинап, клиентіңізге бере қойсаңыз болады. Бар болғаны бір ақ рет сатып аласыз, сосын пайдалана бересіз. Мінекей, осындай неше түрлі әдемі әдемі шаблондар бар, көптеген түрлі түрлі. Менің каналымда барлық тойға бар шаблондар. Мінекей, жаңа жылдық та шаблондар бар, ұзату той, үйлену той, календарь болсын, мінекей, осындай жаңа жылдық наборлар. И осы суреттердің бәрін Инстаграмға қойып, реклама ретінде алсаңыздар болады. Общий чатымыз бар, общий чатта қыздар бір біріне көмектеседі. Мінекей, бұл жаңа жылдікі бәрі, детский да бар, взрослый, құдалық, үйлену той, не бар тағы? Мінекей, арасында баннер бар. Бұл баннер каналымнан подарок ретінде осы каналға жібергенмін. Мінекей, қазақша стиль болсын, современный стиль болсын, неше түрлісі бар. Қыздар да чатқа өзінің жұмыстарын жіберген. Сол жұмыстарды алып, реклама ретінде парақшаларыңызға қойып, иә, заказ алып істей берсеңіздер болады. Гендер патиға да бар. Мінекей, қараңыздар, қазір гендер пати активно жүріп жатыр, білесіздер. Қазақстанда кәдімгідей өткізеді. Мінекей, үлкен кісілерге де осындай неше түрлі шаблон бар. Ең күштісі, бір ақ рет төлем жасайсыздар да, пайдалана бересіздер. И обновление болып тұрады. Соңғы рет мен алдыңғы күні салдым обновлениені. Хит тойбастар машина да бар, кәдімгідей күшті өтеді бұл. Ақшаңызды бір заказдан ақ шығарып аласыз. Еще ең күштісі, осы каналды перепродавать ете аласыз, то есть басқаларға сату арқылы табыс таба аласыз. То есть сіз өзіңіздің канал, Инстаграмға қоясыз ғой мына суреттерді, потом өзіңіздің жеке Инстаграмыңыз болса, сториске осы суреттерді салып, тойбастармен кім айналысқысы келеді, осы каналды сатып алыңыздар десеңіз де болады. Предложение жасап, статусқа қойып, сонымен біреулер, таныстарыңыз қызығып, қалай бастасам болады деп сұрап жатса, айтасыз: мінекей, осылай, осы каналды сатып алып бастасаңыз болады, Ютубта бесплатный сабақтарды қарап деп. И осы каналды сатып жібересіз 3000 теңгеге или 2,5 теңгеге. Сөйтіп тоже табыс таба аласыз. Сіз не, тек қана тойбастармен айналыспайсыз ғой. Тойбастардың қасына қырқынан шығару набор қоссаңыз болады. Тұсаукесерге арналған пышағы бар, иә, ала жібі бар, соның бәрін қоссаңыз болады. Кейін жаймендеп баннер қоссаңыз болады. Баннер обучением бар менің, баннер обучениемді өтсеңіз болады. Немесе мен осы жақында баннерге қалай текст жазуға болады, соның видеосын салатын боламын. И баннер обучение өтпей ақ, менің готовый дизайн каналым бар, тоже баннерлар. Мінекей, осындай дайын дизайн, сіз тек қана текст жаза қоясыз және типографияға барып, соны шығарып аласыз. Мінекей, набор на девичник деген де бар ішінде. Сөйтіп шығарып алып, жаңа баннердің текстін ғана жазып шығарып, уже заказ ала берсеңіз болады. А мына жерде тілашарға наборлар неше түрлі, бәрі бәрі бар. Барлық тойға таба аласыздар. Мінекей, осындай әдемі, қызға да, ұлға да сары цветте осындай наборлар. Бұл менің уже баннер каналым, сүндет тойға, в общем, бәрі бәрі бар. Сатып алып жұмыс істеуге уже сондай шанс. Так что үйде босқа отырмай, уақытты жоғалтпай, сразу жұмыс істеп кетіңіздер.